Халықтың басым бөлігі тауар ақысын мобилді аударым арқылы жүргізет. Ал төлемді осындай жолмен жасау заңға қайшы. Тіпті сауда дүкен орнында карта немесе QR-код арқылы ақша төлеуге қарсылық білдіретіндер көп. Мұндай жағдайға бізде куә болды. Сәметсіз бе? Не, нан тандырсам, сонда сатастырым. Әлі дайын емес, а? Сіздер карта болмаса QR-мен қалдайсыздар ма? Тек қана переводпен қалдайсыздар ма? Дүкен иесі мобильді аударым түрін ғана қабылдайтынын айтады. Карта немесе QR-кодпен төлеуге жол бермеді. Ал басқа азаматтар тиісті операцияны қалай жүргізіп жүр? Қағаз ақшамен жүргенде бізге пайда жоқ тіпті. Бізде QR тез онлайн дейді ғой, сол арқылы төлеген бізге ыңғайлы. Жұмсаған ақшаңды қайда жұмсап, қайда қойғаныңды историядан біліп отырасың. Сол себепті QR мен переводтың ыңғайлы. Ол ыңғайлы. Бұл қолма қол төлеген жақсы. Көбінесе переводтың ғой. Картамен қазірмен қолданбаймын. Телефон арқылы, телефонда шығында. Каспимен, Каспи QR или переводпен. Негізі дұрыс емес, QR қою керек заң бойынша. Налог көп екен, бірақ QR. Жалпы не себептен енгізілді? Қазіргі уақытта енді өздеріңізде білесіздер, көптеген кәсіпкерлер өзінің банктік шот ашқан кезде жеке мақсатқа деп ашады да, шын мәнінде ол шотты кәсіпкер мақсатта қолданып отырғандығы белгілі болып отыр. Кез келген жеке тұлғаның жеке тұлға ретінде ашылған шотына, банктік шотына көптеген бір айда аударымдар түсіп тұрса, басқа жеке тұлғадан түсіп тұрса, және үш ай қатарынан осындай үрдіс қайталанған болса, онда осы азаматқа қатысты бақылау жүргізіледі. Мамандардың айтуынша, кез келген төлем пост терминал немесе QR-кодпен жүргізілуге тиіс. Егер сатушы ақыны аударым арқылы қабылдаса, әкімшілік жазаға тартылады. Әуелі кәсіпкерге ескерту жасалады. Қорытынды шығармаған жағдайда салық төлеушіге айыппұл салынады. Мәселен, шағын бизнес субъектісі 15 айлық есептік көрсеткіш, орта бизнес субъектісі 30 айлық есептік көрсеткіш және ірі бизнес өкілдері 50 айлық есептік көрсеткіш төлеуге тиіс. Ал кәсіпкерлер бұл өзгерістен хабардар ма? Сұрап көрейік. 2024 жылдан бастап перевод алып тастайды. Жоқ, естімеймін. Просто электронный жақсы ғой. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 284-ші бабында өзгерістер енгізілді. 4-ші тармағында егер де жеке кәсіпкерлер жаңағы чектерін товар алушыларға бермеген жағдайда ең бірінші оларға как ескерту беріледі, а одан кейін уже әкімшілік құқық бұзушылық кодексімен 284-ші баптың 4-ші тармағымен айыппұл салынады. Ары жазылған кезде дәлелдемелерді міндетті түрде сұрайтын болады. Міндетті түрде видеоларға түсіру керек болады. Дәлелдеме болу керек. А заң бойынша олар чекті беруге міндетті. Мұндай жағдайға тап болған азамат Уйпон кэшбэк тегін мобильді қосымшасы арқылы хабарлай алады. Бүгінде 27 мыңдай кәсіпкерге шағым түсіп, 960 тұлғаға 28 миллион айыппұл салынған. Жыл сайын азаматтар көптеп осындай шағымдарын жолдайды. Азаматтар мысалы дүкенге барғанда оған чек бермей қалса, немесе банктың картасымен төлемді қабылдаудан бас тартып жатса, кез келген тұтынушы ретінде азамат осы Уйпон кэшбэк мобильді қосымшасында бейне фиксация жасап, қай дүкенде оған бермей жатыр, соның адресін көрсетіп, өзінің шағымын жолдаса болады. Салық комитетінің дерегінше мұндай бақылау әзірге мемлекеттік қызметкерлерге ғана қатысты. 2025 жылдан бастап еліміздегі барлық кәсіпкерге тексеріс жүргізіледі.